Өңірде кешеден бері қар жауып, боран соғып тұр. Телефонға келген ісіміз хабарламаға сүйенсек, бүгін желдің жылдамдығы секундына 30 метрге дейін жеткен. Осы орайда тұрғындардың құлағына алтын сырған. Ауа райы әлі де осы қалпында қалмақ. Өлкемізде ақпанның 18-і мен 19-ы күндеріне дауылды ескерту жарияланды. Қазір облыстық маңызы бар жолдардың барлығы уақытша жабылды. Сонымен қатар республикалық маңыздағы 8 бағыт бойынша жүруге әзірге тыйым салынды. Боранды күнде тұрғылықты елді мекеннен ұзап шықпау керек. Қазір облыс бойынша жедел штаб құрылды. Және жылыту қосындары жұмыс істеп тұр. Егер жолда немесе қар құрсауында қалып қойған жандар болса, көмек сұрап 112 немесе 52 25 29 нөмірлеріне хабарласа алады. Ыстық тамақ пен жылы төсек. Бұл көше кезген тұрғылықты мекенжайы жоқ жандардың қыстағы жалғыз ойымы. Қақаған аязда оларға тәртіп сақшылары мен қайырымдылық ұйымдары көмекке келеді. Қазір жұмысшы кентіндегі түнеу орны жұмыс істеп тұр. Жыл басынан мекемеге 600-ге жуық панасыз адам келіпті. Жылу құбырлары мен кәріз құдықтары аяз басқанда бұл жерлер қаңғыбастардың сүйікті мекеніне айналады. Алайда солтүстіктің сарышұнақ аязынан аман қалу оңай шаруа емес. Сондықтан полицейлер қыс басталғалы үйсіз күйсіз жүрген жандарды іздеу бойынша рейд ұйымдастырады. Екі күнген созылған шара барысында тәртіп сақшылары тұрғылықты мекенжайы жоқ 200 азаматты анықтапты. Сейчас вы где живете? Сейчас зима на улице. Приезжают сотрудники, бывает забирают, везут на слежку. Насыщенный тепло, да. Кормят. Тағдыр тәлкегіне түскен жандарға арналған түнеу орны жұмысшы кентінде жұмыс істеп тұр. Мұнда қаңғыбастарға жылы төсек ұсынылады, ыстық тамақ беріледі. Қабылдау тарату орнының қызметкерлерімен орта есеппен 10-15 адам Петропавл қаласы әкімдігінің әлеуметтік бейімде орталығының түнгі орналасу бөлімшесіне күн сайын жеткізіледі. Жыл басынан бері түнгі орналасу бөлімшесінде 590 адам болған. Ішкі істер органдарының қабылдау тарату органдарының негізгі мақсаты тұрғылықты жер жоқ, құжаттары жоқ адамдарды анықтау. Тәртіп сақшылары рейд барысында анықталған тұлғаларды тіркеуге қойып, қылмыстық әкімшілік істерге қатысы бар жоқтығын тексереді. Эльмира Сыдуақасова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.